26 сөз. Біздің қазақтың қосқан аты алдында келсе, түсірген балуаны жықса, салған құс алса, қосқан иті өзгеден озып барып ұстаса, есі шығып бір қуанады. Білмеймін, содан артық қуанышы бар ма екен? Әй, жоқ та шығар. Осы қуаныш бәрі де қазақ қарындастың ортасында бір хайуанның өнерінің артылғанына, я бір бөтен адамның жыққанына мақтанарлық не орны бар? Ол озған, алған, жыққан өзі емес, яки баласы емес. Мұның бәрі қазақтың қазақтан басқа жауы жоқ, биттей нәрсені бір үлкен іс қылған кісідей қуанған болып, ана өзгелерді ызаландырсам екен демек. Біреуді ызаландырмақ шариғатта харам, шаруаға залал, ақылға теріс. Әншейін біреуді ыза қылмақтың несін дәулет біліп қуанады екен. Жә болмаса, ана ыза болушы соншалық неге жер болып қалады екен? Жүйрік ат кейде ол елде, кейде бұл елде болатұғын нәрсе. Қыран құста жүйрік ит те кейде оның қолына, кейде мұның қолына түсететін нәрсе. Күшті жігіт те үнемі бір елден шығама, кейде ана елден, кейде мына елден шығады. Мұның бәрін адам өз өнеріменен жасаған жоқ. Бір озған, бір жыққан, үнемі озып, үнемі жығып жүрмейді. Соның бәрінде біле тұра, жерге кіргендей болып, я бір арамдығы, жамандығы шыққандай несіне ұялып, қорланады екен. Енді осылардан білсеңіз болады. Мадан ел қуанбас нәрсеге қуанады. Хәм және қуанғанда не айтып, не қойғанын, не қылғанын өзі білмей, есі шығып бір түрлі мастыққа кез болып кетеді. Хәм ұялғандары ұялмас нәрсеген ұялады. Ұяларлық нәрседен ұялмайды. Мұның бәрі надандық, ақмақтықтың әсері. Бұларын айтсаң, кейбіреуі рас деп ұйыған болады. Оған нанба, ертең ол да әлгілердің бірі болып кетеді. Көңілі, көзі жетіп тұрса да, хайуан секілді әуелгі әдетінен бойын тоқтата алмайды. Бір киянақсыздыққа түсіп, кейкім тоқтатып, ұқтырып болмайды. Не жаманшылық болса да бір әдет етсе, қазақ ол әдетінен еріксіз қорыққанда, я өлгенде тоқтайды. Болмаса ақылына жеңгізіп, мұным керіс екен деп біліп ойланып, өздігінен тоқтаған адамды көрмессің.